саламатсыздар ма тұңғыш президент қоры мен елбасы академиясының бірге оқу жобасына қош келдіңіздер есімім әсет бақтыбекұлы бүгін біз сіздермен gmail поштасымен қалай жұмыс істеуге болады екенін ә, айтып береміз gmail поштаға кірген соң сіздерде осындай терезе болып тұрады алдыңызда осы терезеде сол жағыңызда ә, папкалар входящий помеченные отложенные важные отправленные мұнда сізге келген пошталар үстіңгі орында сіз адамның поштасын жазасыз мысалы нұр султан собачка gmail.com нүкте ком жақта теманы жазасыздар тақырыбын поштаға өз мәліметті жазған соң осы астында сіздерде мындай ә, батырма тұрады прикипить файлы деген сол батырмаға басасыздар да сосын керек затты ә, өз компьютерден алып шығып жүктеуге болады шыға. осы осы поштамен бірге файл жіберуге болады немесе Google диск арқылы сосын сіз отправить деген батырманы басасыз осы мәлімет сіздің әріптесіңізге және мен әріптесіме осы мәлімет келген джимеiлға қатысты отправленныйда сіз жіберген хаттар входящийда сіз сізге келген хаттар ә, соцсет деген бар ол соцсеттерден, мысалы фейсбук вконтакте твиттер инстаграмнан келген хабарлар ә, соцсет деген вкладкада ә, шығады назарларыңызға рахмет сау болыңыздар